Толқыны құзғын дүние-ай, айтайын кімге датымды, жеткізем кімге дәтімді. Қаныма айтам әу баста, төбесі алтын шатырлы, жебесі желге атулы. Алтыңда енді айтайын, қазақтай ұлы ел едік, ел жайлар байтақ жер едік, сақпенен құннан жалғасқан сақтаған салтын ақырғы. Қазіргі халым мәз емес, қасіретімде аз емес, арқадан қағып әспеттеп төрге шығардым жатымды. Қысық көз қияқ мұртты жау сырыма қанық болған соң, керегін алып болған соң өзіме келіп ақырды. Ақырға немене, бақа шаян мен еш жиып ояна сала бет құрып өзіме айтса ақылды. Ол олма қорлық азапты, шығыста қалған қазақты аяғының астына жапырақ қылып жапырды. Шыбында жанын шыңғыртып, қасқалда қанын сапырды. Қысқасы қазақ халқының достық ұсынған қолына долданып тұрып қақырды. Дәл осындай тексізді тайт деуге де жарамай, қайт деуге де жарамай, есем кетіп алдына қойдым адаласымды. Алладан басқа кімім бар, алып беріп тынығар жауыма кеткен ақымды. Жүрегім дұстап қолыма, датымды айтсам тағы да, айтпасам болмас ақырғы. Ел басқарған бектерім қазақтан болса, тектерің датыңды менің тыңдаңдар, шақырып сабыр ақылды. Осы елмен жердің иесі және киесі, қара ормандай қазағым қара таудай қатулы, ала таудай ашулы. Қабында астық тақалып, қара суға қақалып, іштей тынып ақырды. Жас болып аққан қайғысын жастығына жасырды. Болған соң текті ежелден жүздерге күліп безерген сабырға өзін шақырды. Өзегі барат үзіліп тарыдай жұтып тақырды. Түсінде де көре алмай байлығын қазған бақырды. Еліме бірлік бере көр, жеріме тірлік өне көр, жаратқан ем құдайым қабыл ете көр осымды. Құдіретің менен көргейсің, жаңбырдай жауған жасымды.